Америка құрама штаттары, Австралия және Ұлыбритания қорғаныш және қауіпсіздік саласында оқус деген жаңа альянс құрды. Олар үнді тынық мұхиттар аумағына Қытай ықпалының өсуіне алаңдайтынын, Пекиннің осы аймақтарда ықпалын тежеу үшін бірігіп отырғанын ашық айтады. Алғашқы жоспарда жасалды. Австралия одақтастарынан кеме құрылысына қажетті технологиялар алып, атом сүңгуір қайықтарына ие болмақ. Айта кететіні, осы келісімге байланысты Франция тарихта тұңғыш рет Австралия мен ақштағы елшілерін шақырып алды. Себебі Австралия бұған дейін сүңгуір қайықтарын жасату үшін француздық компаниямен 56 миллиард долларға шарт жасасқан. Енді соны алмаймыз деп отыр. Франция Австралияның әрекетін жон арқадан қадаған пышақ деп бағалады. Айтпақшы, альянсты ресми хабарлаушы арасында ақш президенті Джо Байден Австралия премьер-министрі Скотт Моррисонның атын ұмытып қалған. Байден Ұлыбритания премьер-министрі Борис Джонсонға қарап: «Борис, мен мына жігітке алғыс айтқым келеді, досым, көп рахмет», деп жігіт дос сөздерін қолданған. Скотт Моррисон онлайн режимде күлімсіреп тұрды. Душанбеде өткен ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының сессиясымен Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшыларының кеңесінің отырысына Ресей президенті Путин де онлайн қатысты. Айналасында ондаған адамның коронавирус жұқтыруына байланысты оқшаулану режиміне көшіпті. Қауіпсіздікке орай басты тақырып әрине Ауғанстан. Бір жағынан тәліптердің қалай қимылдайтынын, қай жаққа бағытталатынын әлі де қарау керек. Екінші жағынан, оларды оқшаулау немесе олардан оқшаулану да жол емес және ол мүмкін емес. Бұл жердегі маңызды аспект Ауғанстанның гуманитарлық катастрофаға ұшырауына қарап отыруға болмайды. Үшіншіден, прагматикалық есеп. Қазақстан үшін Ауғанстан бір қызықты нарық, яғни біз ауыл шаруашылығы өнімдерімізді, жалпы 2020 жылға сауда саттық көлемін қарасақ 620 миллион доллардан асып түседі және меніңше біз бұл нарықты жоғалтып алмауымыз керек. Қазақстан президентінің ұстанымдары мен ұсыныстары туралы Душанбеден Досжан Маратұлының материалы. Душанбе орталық Азиядағы тарихы терең шаһар. Жайқалған жасыл желек пен зәулім ғимараттар көздің жауын алады. Халқы бейбіт күнде бейқам өмір сүріп жатыр, бірақ небәрі 200 шақырым жерде тәліптер билікті күшпен басып алған Ауғанстан тұр. Бұл тәжіктерге ғана емес, тұтас өңірге қауіп. Сондықтан ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттердің басшылары Душанбеге жиналып, осы мәселені таразы талқысына тартты. Құрылғанына биыл 19 жыл болған ұйымның негізгі міндеті өзара әскери ынтымақтастық орнатып, қауіпті бірлесе еңсеру. Құрамына 6 мемлекет – Қазақстан, Армения, Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстан кіреді. Бірақ жанындағылардың коронавирус жұқтыруына байланысты карантинде отырған Владимир Путин жиынға онлайн қатысты. Ал өзгелері протоколға сай суретке түскен соң, күн тәртібіндегі негізгі мәселе Ауғанстандағы ахуалды талқылады. Осы орайда Қасым Жомарт Тоқаев тәжік-ауған шекарасындағы қауіпсіздікті бірлесіп арттыруымыз керек деді. Мемлекет басшысы ауғанстандық босқындардың елге кіргізілмейтінін айтты. Поддерживаем общую позицию о неприемлемости размещения афганских беженцев. Ауған босқындарын кіргізу және елдеріміздің аумағында шетелдің әскери базасын орналастырудың тиімсіздігі туралы ұйымға ортақ ұстанымды қолдаймын. Сонымен қатар гуманитарлық көмек пен ауған халқына халықаралық қолдау көрсетудің маңыздылығын ескеру қажет. Осы орайда Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстандағы миссиясының қызметкерлері Алматы қаласында уақытша орналастырылды. Ауғанстанға гуманитарлық көмек қажет ақ, өйткені билікке кім келсе де миллиондаған бейбіт халық аш жалаңаш, қазір шекара жабылып сауда саттық тоқтаған. Сол үшін елді қымбатшылық пен тапшылық жайлады. Мұның арты азаматтық соғысқа апаруы мүмкін, дейді президент. Сондықтан сауданы қайта жандандыру маңызды. Считаю важным по возможности восстановить сложившиеся региональные торговые. Ауғанстанмен арадағы қалыптасқан сауда-экономикалық, көлік-логистикалық және энергетикалық байланыстарды мүмкіндігінше қайта қалпына келтіру маңызды деп санаймын. Ауғанстандағы ұзақ мерзімді стратегиялық ұстанымдарын әзірлеуге қатысты жаңа биліктің қызметін мұқият бақылауды жалғастыру қажет. Біздің негізгі бағдарымыз Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің шешімі. Қазақстан оны толық қолдайды. Сессияда Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысы қолдау тапты. Ол бітімгерлік қызмет туралы келісім. Енді Біріккен ұлттар ұйымындағы секілді ұжымдық қауіпсіздік құрылымының да бітімгер сарбаздары болады. Бұл бастамаға сәйкес осы ұйымның бас хатшысының жанында арнайы өкіл тағайындалатын болады. Бұл арнайы өкіл бітімгерлік мәселеменен айналысатын болады.
өздеріңіз білетіндей мына бұл шеңберінде біздің қазақстандық бітімгерлік әскерлер әртүрлі аймақтарда үлестерін қосуда. Ия, қазақ бітімгерлері осы уақытқа дейін Тәжікстан, Батыс Сахара мен Кот-Дюварда және Иракта Біріккен ұлттар ұйымының осындай бітімгерлік операцияларына қатысқан. Енді ұжымдық қауіпсіздік бірлестігі аясында осындай миссияларға жіберіледі. Тәжікстан биыл ұжымдық қауіпсіздік туралы ұйымға ғана емес Шанхай ынтымақтастық құрылымына да төраға. Сол үшін келесі күні осы ұйымның кезекті саммиті өтті. Биыл оның құрылғанына 20 жыл. Мерейлі датаға орай Душанбе іші осылай безендірілген. Тіпті 20 жылдағы жұмысты жемісті деп сипаттағысы келсе керек, бау-бақша өнімдерінен ерекше композициялар ұсынылған. Қауын-қарбыз тау болып жатыр. Шанхай ұйымына 8 ел кіреді. Құрамында азиялық алтылық Қазақстан, Қырғызстан, Үндістан, Пакистан, Өзбекстан және Тәжікстан. Екі ядролық алпауыт Ресей мен Қытай бар. Төрт ел бақылаушы, тағы 6 мемлекет диалог жөніндегі әріптес. Бұл елдер жер шары халқының тең жарымы. Мұнда да көшбасшылар Ауғанстанға гуманитарлық көмек жеткізу жайын сөз етті. Бұл жиында біздің президент нақты ұсыныс айтты гуманитарлық көпір туралы. Учитывая, что уже имеющуюся инфраструктуру и логистические возможности Казахстана предлагаем организовать в Алматы. Қазақстанның инфрақұрылымы мен логистикалық мүмкіндіктерін ескере отырып, біз Ауғанстанға халықаралық көмек жеткізу үшін Алматыда Шанхай ынтымақтастық ұйымының гуманитарлық хабын ұйымдастыруды ұсынамыз. Бұл қадам біздің ұйымның рөлін арттыратынына, сондай-ақ Біріккен Ұлттар ұйымы мен басқа да халықаралық құрылымдардың қызметін үйлесімді түрде толықтыратынына сенімдімін. Бұл саммитте Қасым-Жомарт Тоқаев тәліптермен бейресми диалог бастауды да ұсынды. Мұндай байланыстар тәліптердің шынайы ниетін бағалауға, аймақтық тұрақтылықтың сын қатерлеріне қатысты пікірлерді қалыптастыруға, осы елмен сауда-экономикалық байланыстарды қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Осы ретте ресми түрде мойындау туралы сөз болып отырған жоқ, көп нәрсе жаңа әкімшіліктің алдағы нақты әрекеттеріне және Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тиісті шешімдеріне байланысты болатынын тағы да қайталап айтамын. Ауғанстаннан бөлек өзге де өзекті мәселелер талқыланған жоғары деңгейлі жиында Қасым-Жомарт Тоқаев ұйымның әлеуетін прагматикалық тұрғыдан пайдалануды қозғады. Астана халықаралық қаржы орталығының әлеуетін пайдалануға, жаңа жібек жолын дамытып, экологиялық мәселелерге назар аударуға шақырды. Сөзбе-сөз келтірсек, үлкен саяси ойындар ойнамауды айтты. Нам не нужны большие игры. Бізге Еуразиядағы үлкен ойындар қажет емес. Баршаға бейбіт, қауіпсіз және тұрақты болашақ қалыптастыру мақсатында зор серпіліс керек. Бұл үшін мемлекеттеріміздің тәжірибе, механизм, инфрақұрылым бойынша мүмкіншілігі жетеді. Ең бастысы серіктестікті нығайтуға және бірін-бірі қолдауға деген ортақ ниет бар. Пандемия әр мемлекетті, барлық аймақты қысбақ қалып отыр. Сондықтан экономиканы бірігіп ілгерілету маңызды. Бірақ ең алдымен індетті еңсеруіміз тиіс. Осы тұста еліміздің сынары бар. Здесь Казахстану есть что предложить. Наша вакцина Казвак, что называется, прошла проверку боем. Бұл жерде Қазақстан ұсынатыны біздің алғашқы Казвак вакцинамыз. Клиникалық сынақтар оның тиімділігін дәлелдеді. Біз қазірдің өзінде препаратты көрші елдерге гуманитарлық көмек ретінде жеткізе бастадық. Қазақстанның тағы екі әзірлемесі Наруакс С19 және Наруакс С19 Нано дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіліміне COVID-19 вакцинасына үміткер ретінде енгізілген. Қазақстан індет өршіп, ауру алқымынан алған тұста бауырлас елдерге гуманитарлық көмек те көрсетті. Кыргызстан готов совместно с нашими партнерами продолжить работу по профилактике коронавируса в регионе. Кыргызстан серіктес мемлекеттермен аймақта коронавирустың таралуын болдырмау жұмыстарын бірлесіп жүргізуге дайын. Сонымен қатар қытайлық, ресейлік және қазақстандық әріптестеріміз ұсынған Синофарм, Спутник V, Казвак вакциналары үшін алғыс білдіреміз. Саммит қорытындысы бойынша 20-дан астам құжатқа қол қойылып, ұйымның мерейтойлық декларациясы қабылданды. Әрі 20 жылдыққа орай алғаш рет Шанхай құрылымының арнайы әнұраны жазылып, шырқалды. Тағы бір маңызды мәлімет. Келер жылы Шанхай сегіздігі тоғыздыққа айналуы мүмкін. Жиында мемлекет басшысы Иранды ұйымға қабылдауды жеделдету керек деді. Өйткені бұл құрылымның геосаяси ықпалын күшейте түспек. Ал ұйымға төрағалық ету тізгіні енді Өзбекстанға өтті. Сондықтан келер жылы мүше елдердің туы Ташкентте көтерілмек. Досжа Маратұлы, Жасұлан Жақсай, Асылбек Құспанов, президент Телерадио кешенінің көмегімен апта Душанбеден.